Мұғалімдер мен оқушыларға арналған Самал газетінің алғашқы саны жарыққа шыққанына 20 жыл толды. Самалда есіп, ұрпақты жас салдай тербетіп келе жатқан басылымның мерейтойын барша оқырман болып атап өтті. Қадыр Мырзалин атындағы мәдениет және өнер орталығында өткізілген марапаттау рәсіміне аудандар мен Орал қаласынан оқырмандар мол қатысты. Баспасөз бала көзімен Қадыр сарайда ұйымдастырылған әдеби сазды кеште алдымен газеттің өткені мен бүгінін айғақтайтын көрме көптің назарына ұсынылды. Жалпы өзге аймақтарда жоқ, Самал газетінің әрбір саны жас буын үшін асқа күтетін басылым. Оның әрбір шығарылымы мазмұнды шығармалар мен мәнді мақалаларға толы екендігі шындық. Көптеген мақалалар, суреттер, өлеңдер жіберіп отырмын. Жақсы газет балаларға шығармашылығымызды ашуға, ой өрісімізді дамытуға жақсы газет деп ойлаймын. Алғашқы нөмір жарыққа шыққан 20 жылда талай белестерді бағындырып, қалың бұқарамен бірге жасасып келеді. Бастысы білім көкжиегінде балалардың бағдаршамы бола білді. Ұстаз бен шәкірт арасында алтын көпір салғаны да осы басылым. Газеттің редакторы Жұмажан Сүндетовтің жанқиярлығы сіз зор. Жоқтан бар жасап, әр ай сайын оқырманның ыстық ықыласына бөленіп жүр. Балаларымыздың әсіресе Қазақтың ұлттық ұғымына сай келетін, әдебиеті мен мәдениетін бағалай білетін, ана тілінің арыңдылық, табиғат тал бесік, ауылым алтын бесігім, тәуелсіздікке тәу еткен ұландарымыз деген сияқты айдарлары бар, айшықты. Бұл бала газетінің өзінше бір өз газеттерінде өзінше үн қататын кәдімгідей басылым. Жайық жұртының жақсылығымен үндескен газеттің мерейтойы да атаусыз қалмауы керек. Қадыр атындағы орталықта өткізілген шара осы мақсатты мұрат тұтқан. Орталық директоры Бауыржан Қалиолла, мемлекет басшысының биылғы жылды балалар жылы деп жариялауы басылымның кең қанат жаюына мүмкіндік береді деді. Әдеби сазды шара барысында газеттің белсенді оқырмандары алғыс хат және төс белгілерімен марапатталды. Облыс әкіматынан сөз алған облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Дарқан Қадыралиев газеттің басылымына аса қажет ноутбукты сыйға тартты. Шара соңы жергілікті көркем өнерпаздар күшімен дайындалған сазды бағдарламаға ұласты. Ұлықпан Елеу, Алмас Әдиетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.